Әдебиетте кенже дамыған жанрдың бірі күнделік. Ол түсінгенге адам жанының портреті секілді. Жабыққанда, жалғыз сұрағанда, немесе қуанғанда жан сырымызды қағазға ақтарамыз. Өміріңізде күнделікті болып жатқан оқиғаларды, ойда қалған естеліктерді жазып отыру үлкен мәдениеттің белгісі. Біз сол арқылы түрлі кезеңге сапарлап, тұлғалардың болмысына үңіліп, жақыннан тани түсеміз. Бүгін белгілі актер, Қазақстанның халық әртісі Асанәлі Әшімовтің «Менің жанрым» күнделік еңбегін үңілеміз. Эфирде бір кітап және мен Әсем Омар. Шағын-шағын жазбаларда Асанәлі Әшімов тағдырының таңдауы болған театр мен өнер төңірегінде ой-пікірін бүкпесіз жазады. Жақсы киноның режиссерден басқа ешкімге керек жоқтығын, ақшаны қалай жесем деудің жолына түскен адамдардың көптігіне күйінеді. Студент кезімнен жайлап сол жазып, сол қасымда жігіттер болды, Оспанхан сияқты, Сайын Мұратбек сияқты, солардың жазуыменен жағы бірге соған бір-бірімізге еліктеп, қабырға газет шығарып, актер. Соған жаңағы мақалалар жазып, эпиграммалар жазып, достық әзілдер жазып, содан бастаған біз. Оспанға да содан бастады. Алғашқы жазғанымда мен Майраның әнін. Сол Майра кеткеннен кейін отырдым. Сол жазу арқылы Майрамен сөйлестім. Қайғы қасіретті сол жазу арқылы шығарайын деп. Сол сөйлесіп отырып жаздым. Екінші кітап балалар кеткен кезде екі бала. Жан бөлек деген кітап шықты. Шығырға жан бөлек дегізіз ғой. Сол қалғаны сол жаңағы күнделік арқылы содан кейін жазылған ойлар, статьялар бәрі осы менде 8 томдық кітап шықты. Актердің күнделігінен өзінің мінез болмысы, өмірге деген көзқарасы байқалып жатады. Туындыда Әзірбайжан Мәмбетов, Әнуар Молдабеков, Асқар Сүлейменов, Мұхтар Мағауиндер жайында тұшымды пікірлер келтірілген. Мәселен, Мағауиннің асаба болуы, Ақселеудің әңгімешілдігі, Тоқпановтың театрға деген махаббаты мемуарлық еңбекте боямасыз бедерленеді. Актерлердің рөл ойнап, бірақ образ жасай алмай келе жатқанына қынжылыс білдіреді. Арасында киноға ыңғайы жоқ депте сынап алады. Театрдың қатқабат шаруаларынан қажыған кейіпкердің отбасындағы ауыр жағдайда оқырманды ойландырып толқынысқа түсіреді. Сағат 8:30-да сарайдың қасына шығып зарядка жасадым. Бір көшедегі милиционер көңіл күйімді бұзды. Фильміңді көрдім, маған ұнамады дегені. Неге десем, Шоқан деген, Қазақ деген деп басқа ештеңе айта алмады. Сірә біреулердің сөзі болу керек, қазір дұшпандар оңды-солды өсек таратуда. Шоқанның жауларына біздің достарымыз қосылады. Бәрібір жеңіс біздікі. Егер нашар шықса, достар айтар еді, жақсы екен деп. Нашар шықпағанын өзіміз білеміз. Бұл күнделікке қуанышты мезеттерден көрі терең толғаныс, мұңды ырғақ бар. Әкенің қосылы, Сағи мен Мәдиіне деген сағынышы әркез қылаң береді. Адал досы болған Ақселеу Сейдімбекке достық мұңын шерткен. Өнердегі өмірі, театрдағы тағдыры жиі сөз етіледі. Кино саласындағы жетістіктеріне де кейбір аяр жандардың қызғаныш білдіруі автордың көңіліне қаяу салмай қоймапты. Асанәлі Әшімов күнделікті студенттік кезінен бастап жазған. Өкінішке қарай 10 дәптері белгісі себеппен жоғалып кеткен. Күнделік менің пікірім, ойым, көзқарасым. Оны келешек ұрпақ өзі екше болады. Шындықты ғана жазам дейді автор. Менің жанрым күнделік. Актердің өз өмірі ғана емес, ұлт өнерінің де тарихы. Сізде әр күніңізге есеп беріп, күнделік жүргізіп тұрыңыз. Жаңа Қазақстанды құру, оқитын, білімді, зиялы ұлттан басталады. Ел болып бірге кітап оқиық.